Павлодар қаласынан 17 шақырым қашықтықта белсенді демалыс орталығы орналасқан. Кешен басшысы демалыс аймағын облыста құтқарылған жабайы жануарлар мен құстардың паналайтын жеріне айналдырыпты. Бүгінде аң құстардың саны 60-қа жуық. Экранға зер салайық. Орталық жұмысын 2017 жылы бастады. Демалыс аймағы отбасыларға арналған таза ауадағы таптырмас орынға айналған. Енді балалар үшін де бұл жердің қызығы мол. Өйткені орталықта орман мен кен далада мекендейтін әртүрлі жануарлар мен құстардың саны көп. Қазіргі кезде демалыс кешенінде аққу, хаски тұқымды иттер, қоян, ешкі, есек, ат, пони мен түйе жануарлары бар. Семейнің такой, чтобы познавательный был. Отбасыларға арналған демалыс аумағын ұйымдастырдық. Балалар үшін танымды болғанын қаладым. Оларға аң құстар жайлы ақпарат береміз. Жануарлардың адамға қарағанда әлсіз келетінін айтып, мейірімділікке баулаймыз. Балалар да қуанып сүйікті жануарларына тамақ береді. Подходить, что если не знаешь собаку, например. Орталық ашылғаннан кейін еріктілер мен орманшылар облыстың түкпір-түкпірінен құтқарылған түрлі жарақат алған жануарлар мен құстарды әкеле бастаған. Мәселен, ойнақтап шауып жүрген ешкі атты елікті өткен жылы Ақтоғай ауданынан орманшылар әкелген. Сол кезде кішкентай болған елік бас жарақатын алыпты. Әлі күнге дейін көзінде жарасы бар. Құтқарылған жануарлардың бірі аққу. Ол орталыққа түскенде жағдайы әлсіз болған. Оған ерекше күтіммен қарайды. Бір аяғынан айрылған құс тек торда ғана өмір сүреді. Люди находили где-то и адамдар бұл жануар Жануарларды өткен жылы әкелді. Жарақат алған аңдар, тіпті өз уақытында жылы жаққа ұша алмай қалған құстар да бар. Орталыққа түскен кейбір жануарлардың жағдайы нашар болады. Біз оларға барынша күтім жасаймыз, дәрумендерді шприц арқылы береміз. Недостаток пищи у них какой-то там определенный. Игордың ветеринарлық білімі болмаса да, жануарларға емдеу шараларын өзі жүргізеді. Белсенді орталықтан түскен қаражатты аң құстардың қажеттілігіне жұмсайды. Мөлдір Сағидолла, Айбек Хазиз, Ертіс ақпарат.